Savunmasın mı? Babam amansın be. Şükür şükür. Sen o ne? Айболат деген баласың ба? Иә, иә, Айболатпын. Сол кісінің қасында отырмын мен. Айта бер. Мә, солай ма? Мә, көкем, солай ма? Онда кешіресің. Мен бар ғой, иә, бала, мана оны айтайын дегенім. Осындай енді сен телефонмен асықпай жаңағы айтып отырсың да? Бұл жағынан енді сен енді оған онша мән бермейсің. Мен бұл әрбір сөзде, енді сөздің мына соңына түсіп, соның құнын, қасиетін салмағын білгеннен кейін, әр сөздің өзінің мағынасы болады, өзінің мәнісі болады. Мен бұндайларды көбінесе тиіп тастаймын да. Ана айтқанда бір жағынан мен үлкен кісі ғой, бірақ сөзде мәдениетсіз. Мәдениетсіз не тұр? Айболат, сен қайда тұрасың? Не сен тергіп ат, өзінен бірде бір мәлімет берейін. Майдан нәрсе болмайды, бұны міндетті түрде айту керек. Келген мына сұхбаттастар соны меңгеру керек та. Сосын айтады, кейбіреулер айтады, енді сіз кімсің десең, мен танымайсыз дейді та. Сосын кейде мен қоясам, мен танымайтын адам не сөйлеймін. Сондықтан мына қазақ халқы бұл керек, біз сөз мәдениетін меңгеруіміз керек. Мен пәленше едім, Оралдан едім, пәлен деген апаң болам. Мен де осындай жағдай деп өзін айту керек қой. Бұл әуелі сен атын сұрамас тұрып, амасыз өткені сенің атыңды күні бұрын берді, телефонды. Мына телефон қарым, мен пәленше деген едім. Маған осы Айболатпен сөйлесейін десе, Айболат менмін дейсің. Сөз мәдениет солай болу керек та, өткені ол мықты. Бұның ар жағында не тұр? Бұның ар жағында перлік тұр. Сенен сұрап алады да қуатың дұрлайды. Міне осындай. Сондықтан мен қуат орласпан әуелі өзің кімсің деймін да. Қарама қарсы болу керек. Міне осындай жағдай қазір көбісі ана перленіп кеткен сол, сіз мені танымайсыз дейді. Сонда мен сөзімнен ол қуат алғысы келіп тұр да, қуаттанғысы келіп тұр да, ал өзі соған қарама қарсылық, маған ақпарат бергісі келмейді, өйткені қарсылық тұру керек қой, пәленшемін, түгеншемін. Ол бір. Екіншіден қазір мына атау жолының әбден кезінде біздің ана орда арқылы енді жүрді ғой. Бірден болса ордаға бару керек, көбісі айтады, енді ордаға барсаң ана Түркістанға бару керек деген. Осылардың бәрі қазір енді ол өзінің қызметін атқарып болды. Бірден болса ана ордаға барса болды, жақсы оқы. Жоқ, қазір ешқандай ордаға барудың қажеті жоқ та. Әуелі ордаға бару үшін орда керек, бірақ орда бұл бұрынғы орда болмау керек. Ордаға келетін адам міндетті түрде тақуалық меңгеріп кіру керек та. Оған дейін соны қазір біздің қызметшілеріміз өзі аз болып отыр, дұрыс әлі жеткізе алмайатын, әркімнің өзінде тұр. Бірінші соны түсіндіру, қазір қызмет түсіру. Бірінші сен әуелі дәретің дұрыста, киімің дұрыста, бәрін дұрыстасам, сосын Құран қатым шығар. Ата бабаң жалған дұр, саған орданың қажеті жоқ, сен сонымен жақсы боласың да, әрі қарай енді орда не үшін керек? Орда маңдай көзді ашып соны меңгеру үшін керек. Орда не үшін керек? Орда енді сен тақуалық неғылымның шақыруға хабар келді, соларды жетектеп апару үшін керек, топ болды мінекей. Міне орда сол үшін керек, өйткені ал бұрынғыдай ана сен жинап алып, мына сен құрбандықтан пәлен құрбандық арнайсың, біз қырқа өледен өтеміз деп жұрттың бәрін құрбандықтың жинап алады да, ол құрбандықты алады да өзің бір дүниесін жоқ, осының бәрін қазір тыйым. Өйткені ол нұр жоқ, ол кезде ағылмен бірге ол жабылды, оның көзі. Енді нұрдың бәрі әркім жеке жеке құраннан алады да, мінекей өзі алады, өзінен. Осыны ескерту керек, осыны айту керек. Бәрі өзіңде тұр, ешкімнен көмек сұрама. Бірақ нәрсе бар, міне қызметшілерге қосыл, қызметшілер саған түсіндірсін. Соны Құран қатым шығарғанның өзінде де кейбір ол айтады, мен анау өзім күйеуім өйтіп кете ма, үйім сатыла ма, анау сондай сұрақтар маған қарайды да. Мен айналайын, оны мен білмеймін, құдай емеспін ғой. Сенің өзіңде тұр бәрі деп. Сосын ал, әкел онда сырқат белгіңді қойын. Сырқат белгін қойсаң, орамалын дұрыс тартпайды, ол жаңағы көшеден жаңағы жұрттан ұялады. Құдайдан ұялмағаннан кейін ол қалай саған құдай саған не қылады? Ол тек қана қатым Құранды қол қабыл болады, әруақ жалғанады. Сосын әрі қарай шамалыда болса енді жамандықтан тосу болады. Жақсылыққа қарай бару үшін сен адам өзіңде болу керек. Ана қатым Құранның бәрі ол жамандықтың бетін қайтару үшін ғана. Ол сені жақсылыққа жету үшін қатым Құран саған жарамайды ол. Сен қатым Құран жақсылыққа жету үшін сен енді әрі қарай құрбандық шалуың керек. Сен әрі қарай сауап істерді көбейтуің керек. Сен Құран оқуың керек. Соның бәрін өзіңнен өзің өткізуің керек. Сосын дегенде сен өзің дүниеңмен бөлісе білуің керек. Ол тек садақа болды, садақа қан ол. Садақаның түр түрі көп қой. Енді сен дүниең болмағанның өзінде де сен сөзбен білгеніңді үйретуің керек, оның өзі садақа. Енді ең жоғарғы садақа берген ол сауап. Ол маңдай көзді ашып Құдайдан шындық келтіріп халыққа таратты мінекей. Құдайдың сөзін тарат, сол сөз көбейеді қазір мінекей. Осыны міндетті түрде халық кез. Сонан кейінгі қазіргі мынау көбісі мен көріп келмін, мен кереметтін деп шамал біз мына тәрбиелей бастадық. Соны мен пәленді өйттім, мен саған жетеледім деп міне соны тағы дейсің. Ата жолында жүріп
алған ақпараттарың, жасаған сауаптарыңды міндет қылмаңдар деген үкімсі бар. Мысалы, сенің қазір осы түсіріп, осындай халыққа айтын сауап жасап жатсың ғой, ол міндет емес. Ол Құдай сенің өзің есептесетті отыр. Осыны, соның тағы да ғарыштан келетін, енді қуат күшейеді, адамзатты баурайды, оның әсерінен киімсіздердің іш құрылыстарын дақ түседі де, баяу шіри бастайды деген ескертіп түседі. Яғни адамдардың іші шіри бастайды. Сосын тағы да қап-қара киінгендердің соңынан жындар ілесіп жүреді деген хабар келді. Қара киім кидің ба? Қара киімгені соған байланысты қара жын саған байланып тұрады. Ана тақияңды да өзгерт. Қара емес, оны басқа түс өзгерту керек. Қара киім киюге қазаққа мүлде болмайды. Осыны ескерту керек. Содан кейін мына нені Құран аяттарын анықтап оқыңдар дейді. 16-шы, 11-шы, 34-шы, 39-шы, 40-шы сүрелердің нығметі сөйледі. Анықтап оқу деген не сөйледі Құран? Құран аяттарын біз енді намазда арабша оқимыз ғой. Оны анықтап оқу керек. Анықтап оқуға тырысу керек та, ол енді 49 сүреден артық, аяттан артық жаттауға болмайды. Ол жаттанды. Жалпы Құран сүрелерін анықтап оқу, сен 4-5-ке дейін, сен қалай мұлай түсінбей оқисың да, онан кейін түсінуге тырысу керек та, ана ойға салмақ түсіру керек. Мінеке. Анықтап қазақшасын, анықтап оқу деген ол қазақша оқыңдар деген сөзді. Қазақша нықтап оқу керек, осы мына 16-шы, 11-шы, 34-шы, 40-шы сүрелермен жалғанасыңдар деп отыр. Осындай енді көп сонымен бір байланысы тағы да бір хабар келді. Қызылорда өңірінде қытайлармен байланысты сынақ болады деп отыр. Ол қандай сынақ болады? Біз қытайларды қазір көшеге шығып, билікті өзгертіп, немесе басқа жаңдарымен мына қаңқасын елдерін жаңа заводтарын салдырмай, жеріміз болғанын мен біз қытайлармен ешқашан да онымен соғысып жеңе алмаймыз. Ол Қытай көп. Біз қытайларды қалай ісінде қыламыз? Біз қытайлар иман арқылы не қыламыз? Егер де біз сол қытайлардың завод салып атқан жерлерінде біз сол ойпаттар жерлер таза болса, халық иманды болатын болса, сол қытайлардың өздері ауыра бастайды. Сол қытайлардың өз заводтарын салуға да мұршасы келмей қаша бастайды. Сол завод салғанмен де қытайлар ол заводтар қазақтық болады түп айналып келгенде. Сондықтан осы жағында ойланып, олар тастап қашады. Біздің қазір қорқасымыз қытайлар миллиондап келетті біздің жеріміз өмір сұратты. Жоқ, Қытайды жерімізді бастамайтын. Бірақ нәрсе бар, біз мына ұлттық деңгейдегі дәрежеміз көтерілу керек. Яғни біз қытайлық дейміз, біз тіптен орыстықты дейміз, біз тіптен өзбектік дейміз, біз қазақтық, бұны номадтық дәрежедегі деңгейге көтеріліп өмір сүретін болсақ, сол кездерде біздің қазақ жерінде өзге ұлт өмір сүре алмайды. Өзге ұлт мына орыстардың өзі қазақ тілін сөйлемей өмір сүре алмайтын болады, азапқа түсе бастайтын болады. Міне осыны араб тіліне жалғанбай. Арабтан орыс тіліне де біз одан биік тұрамыз. Орыстардың өзі қазақ тілін меңгеруіміз жаңағыдай мына тұрған священниктер ғой. Солардың өзі қазақ тілін меңгеру арқылы жазылатын болады. Осыны тәжірибеден өткізу керек. Бұған бірақ бұны меңгеру үшін, бұны қалыққан үшін біздің қазіргі анау тарихшы, академик, анау неше отырған бәрі сол коньяктарын ұрттарып алып, жалаң бас жүріп, таз бастарын көшеге көрсетіп, кемпірдегі кемпір сияқ жоқ, шалбармен жүріп, біз мәдениетті зайырлы болдық деп, бұлардың бәрі тұрған зиялы қауым деген қазір осыдан іріп шырып, азған тозған қауым. Философтардың бәрі қазір өздері қазақ сөзінің салмағын тіптен иісін де білмейді. Әр сөздің иісі болады, салмағы болады, оның әртүрлі көрісі соны сөйлей алмайтын деген. Біздің ел басшыларымыз дүниеден басқан ештемені білмейді мінекей. Осылар дүниемен құтыламын деп жатыр, бірақ Алла тағала мінекей осындай сынаққан қазіргі қазақтың негізгі тегі, қазақтың мықты сондай дәреже шығатын ол ауылда. Себебі ауылда еңбек етеді. Ауылда қанша деген маңдай. Ауылдың өзінде еңбексіздік көбейіп жатыр. Өткен техника бар жатыр да. Сондықтан мына техникамыз неғұрлым жерге терді сіңіру үшін әркім өз егіне үйрену керек. Әркім өзі мал бағу керек. Қазіргі мына біздің ата жолына осы ана Ақберен, Елгезек, Маралта, Кереметтер келетін болса, олардың маңдай көз ашылмайды. Себебі неге? Олар ана институтқа дейін мүмкін бала кезінде еңбек еткен шығар, онан кейін еңбекті ұмытқан қаламүсімен дән жеп отырғандар, осылардың бәрі қазіргі отырған ақын, жазушы, философтар дегенің олар маңдай кезі ашылуы мүмкін емес, себебі оларда еңбексіздік мінекей. Олардың бәрі қой бақтырып, ауыр жұмыс істетіп барып, сол маңдай кезі. Сондықтан қазір мына
біз ел боламыз, шын қазақ ұлт боламыз деген, мына жерге еңбек етуді, еңбекті бірінші алға қою керек. Біз мына қайта қазір айтып отырмыз, анау пәленше ауыр жұмыс істеп жүр, ол базарда тәшкей теріп жүр, мынау жүр анау бараттан ұйғырдың, ана пәленшенің, түріктің қолып шырт-шырт түкіріп ұстап, анау жаңағы саудамен айналысып жүр деген осы доғар қорытындысы сөз. Мына еңбек етсең емерсің дейді. Жер емшегі мен көк емшегін емі үшін біз міндетті түрде еңбекші халық болуымыз керек. Еңбекті ұмытпа, балаларымызға қалайда еңбек етіні мейлі қандай мектепте оқысын, қайда оқысын, мына ауыр еңбекті, қол өнерін меңгеруді үйрету керек. Біздің саясатымыз соған бейімделу керек. Қазіргі мына байлар құрық бітеді. Бұлар қазақ бола алмайды. Себебі неге? Балдардың бәрін еңбексіз тәрбиелеген көгілдір де ертең ұрпақтар солардан шығады. Сондықтан мына бай болғанда дұрыс, бірақ соны әркім соны еңбекпенен жеткен дұрыс. Соған енді ойланайық ағайындар. Қазір жағдайда мінекей төртеу түгел болса төбеден кетеді деген, біз кірпіш болып қалануымыз керек. Сол кірпіштің алты қабырғасы болу керек, ол қағба мінекей. Ал енді мына Меккеге 100 жерден сен қажы болып барабар, ол жерде сен көретін 5 қабырға. Жақсы. Жақсы. 5 қабырға, ал 6-шы қабырға ол өзің әрбір барған адам өзің табан жермен байланыстыр. Міне табаның нықталып жерге, жер анаға жалғанбай, жер рухына жалғанбай, жер өз жеріңнің перзенті болмай, сен ешқашанда қажы болып та, басқа болып та, шетелден білімді болып та сен көгеріп көктей алмайсың. Біздің тамырымыз жермен байланып тұр. Сондықтан жерге тамырымызды терең жіберусін біз мына әйелдеріміз етекті болу керек, жауылтты болу керек. Сол арқылы ғана біз жерге жалғанамыз. Жер ана біз үшін. Сондықтан күн ата, күз ата, ата рухымыз жоғарыда тұрған біздер. Ол біздерде ешқашанда руда ұлтта болмайды. Көктегі аспан көкке жалғану үшін бізде мынандай ұлтшылдық, ұрушылдық деген жоқ, бізде көпшілдік болу керек. Біз әлемге деген махаббатымыз болу керек. Сол халқымен біз қазақ халқы, біз әлемдегі ең ұлы халық, Құдай патшалығына арналып жаратқан халық екенімізді дәлелдеуге мінекей ар намысымыз соған қарай бейімделу керек та. Құр босқа біз мақтан, біз қазақ, біз атамыз әулие болған, менің атам қожа болған дегеннің бәрі, бұның бәрі атаққұмарлық, дақпырт, шатақ, яғни иманды сату. Сондықтан мақтанды дұғырайық. Онан да дұрысы біз өз әрқайсымыз өзімізді өзіміз түзеуді қолға алайық. Болмаса Құдай түзеп, сендерді іртіп, шіртіп, азаптап жаңағы дозақтық болып жоғалғаннан, бұл ең дұрысы бір күн болса да, бір сағат болса да тәуге келейік ағайындар. Жақсы, қазақ болып қалайық ағай, ойланайық.